Қош келдіңіз. Бүгін бізде өте керемет эстрадамыз жар жұлдыздары қонақта. Таныс болыңыздар. Серікбол Сайлаубек және Мұхтар Ханзада таң студия бағдарламасына. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көргенімізге қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз. Қалайсыздар? Шетелдегідей. Тамаша. Кинодағыдай. Тамаша. Рахмет. Қонаққа шақырып отқандарыңызға. Екеулеріңізді бірге шақырған себебіміз жаңадан бір ән, жаңа дуэт шығып жатыр екен. Келіншектер деген ән шығарыпсыздар. Маған қатты ұнады. Бірақ ән туралы жарнамадан кейін айтамыз, иә? Қызық болсын. Жарнамадан кейін қайтадан оралдық. Енді әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Мен қызықтың бәрі енді басталайын деп тұр. Келіншектер. Неге келіншектер? Шығу тарихын айтып өтсеңіздер. Енді басында мен айтқам ғой. Өзіңіз жеке. Енді фанаттардың бәрі келіншектер болғаннан кейін деп. Қалып ойнамайдым. Енді келіншектер жайлы бір ән болсын дегенім ғой енді. Келіншектер ол кім? Ол ана. Ол балаға сәби алып келеді, ол үйдегі бүкіл шаруаны жасайды. Сол бүкіл тұрмыс тіршіліктің жағдайын бір әнге сыйғызған түріміз ғой. Сонымен әнін өзі жазған. Алларыңызда кәне береке композитор отыр. Керемет. Сөздер керемет екен. Естіп жүрдім да, өз орында бір жағы. Тойларда, концертте орындап жүрген кезде қызықтым жән, бір әдем болады, әуені, сөздері өзі. Мен де айтсам екен деп. Тек қана тойда айтып жүрдіңіз ба? Жоқ, айтылып жүрген ән ғой. Жоқ, айтып жүрдіңіз ғой, бірақ енді әнге бай болғаннан кейін шатасасың ғой. Қайсын жіберерін білмейсің, сонымен мына Мұхтар бауырымыз Секебай мына ән шота жаңа қалып қалды, бірге шығармадық па дегеннен кейін жомартшамыз ғой. Айтсақ айтайық деп. Өсіп жатқан баланы көңілін түсірмей. Дұрыс қой, дұрыс. Сен өте тәттен болғансың, бірге айтайық дедің дуэтті. Келіншекті риза. Риза ғой. Енді бұл әнді бейнебаянсыз елестетуге мүмкін емес. Соны ойластырғанбыз негізі сол кішкене. Оны ан жаққа кетіп қалдық, мына жаққа кетіп қалдық, сонымен күн салқындап кетті. Соны бір ретін тауып бір түсіріп тастаймыз. Жылы жерге түсіру керек еді. Енді көктем ғой. Жоқ, жоқ. Жылы жерге. Жылы жерге. Білмеймін, студияға ма жерге түсіре салу керек. Студияда қатты ойландым, сонша. Бір бейнебаянға сонша ойландым. Біз ана түсіретін жігіттер, қызылордан жігіттері де, соларды көп күтіп қалдық негізі. Немесе қолда тұрған дүние, бұйырса түсіріп тастаймыз ол. Мені шақырасыздар ма клипке десең бе? Иә, бізде перзат өте мықтап келді. Ол үшін кастинг өту керексіз. Кастинг сразу алмаймыз. Ондай аламыз, әрине аламыз. Перзат әрбір түскен жобасына кастинг арқылы өте. Өте талантты. Осы мынандай кастинг қой. Өзіңіз келесіз, $500 алып келесіз. Артынан екі адам $500-$500 алып келесіз. Сөйтіп клиптің ақшасын шығарасыз. Көрдіңіз ба? Керемет не екен, жол екен. Тек клипке перзат қана түседі, қалғандар қарап тұрады. Шегім ай. Енді бұл қазір өзі дуэт айту бір трендке айналып кеткен сияқты. Өткенде ғана бізге келген қонақтардың көбісі дуэт болып жатыр, иә? Иә. Жалғызшыға қорқама. Жоқ, жоқ, дуэт деген мынандай нәрсе ғой. Мысалы, бір әншінің өзінің оқырмандары бар. Иә. Өзінің өзінің оқырмандары бар. Бірлесіп. Оқырмандарды алмастыру. Бір-біріне таныстыру, бір-бірінің репертуарын бір-бірін алмастыру. Сіздер кәдімгі. Жақсы не негізі? Біз оқырмандарды алмастырамыз, бірақ костюм алмастырамыз. Сіздер кәдімгі Инстаграм, ТикТок бәрін жақсы біліп отырсыздар. Айласын деймін да, ана жаңағы алмастыру деген сияқты. Енді бұлар жастар ғой. Бізге қарағанда дамып кеткен. Біз сол Инстаграмда ғана. Инстаграмда ғана бейтіп. Мені деп. Тоқа кірмей ме? Соны жеткілікті дейді. Ал енді бұл дуэттің жалғасы бола ма? Иә. Жалпы жақсы қабылдап. Енді осыдан кейін біз енді кино түсірсек пе деп. Негізі жаңа ойтуды бір жаңағы өзіміз ақылдасып отырып, бұйырса алдағы уақытта бүкіл Қазақстанда аралап шығамыз ба деген. Гастрольде. Қазір көп әншілер гастрольге шығып жатыр. Ол міндетті түрде тағы да біреу бір әншілердің көп әншілердің қатарына кірмейміз. Иә, сол жағына нақты айту керек халыққа. Иә, иә. Кішігірім рұқсат беріп жатыр ғой концертке. Иә. Тағы да бір әнді қосып, тағы бір ән жазып
бірге айналып шықсақ деген. Жақсы дүние ғой. Сөйтіп қой. Мына сәтті қолданып алу керек, пайдаланып. Ертең тағы да бір шектеу қойып тастасаң, тағы отырып қой. Такебай былай ғой. Карантинде 2 жыл жаттық қой, 2 жыл ма қанша? Таңғы кеш болғандықтан сіздермен бір ойын ойнасақ деген ұсынысымыз бар еді. Ойын ойнасақ. Тақырып болса келіншектерге байланысты. Ал, давай. Енді біз сіздерге қызық мәліметтер бойынша сұрақ қойып, бірнеше жауабын айтамыз. Дұрысын айту керек. Сіздер соның дұрысын табасыздар. Ана мектепте ОБТ тапсырады ғой, ЭНТ дейді ғой, сол сияқты. Біз қазір сіздерге сұрақ қоямыз. Кеттік, баста. Ал, кеттік. Келіншектер күніне шамамен қанша сөз айтады? А, шамамен 30 мың сөз. Ә, шамамен 20 мың сөз. Шамамен Б, шамамен 10 мың сөз. Қайсы дұрыс? 10 мың, 20 мың, 30 мың. Қайсы дұрыс? Біз өй нұсқасын аламыз 1 миллион. Жоқ, бізге шақ нұсқа. 30 мың ғой, е? 30 мың тақ алған паталық қызым. Ең көбі. Ол үйті көп сөйлемеген деген ғой, е? Аз сөйлеген ғой. Иә, қателесіңіздер, бұл жерде орташа шама 20 мың. Дима мы сөйлейді. Сөйлесе, әйелдер шаршап. Енді біз енді жомартжан болғаннан кейін қосып бере салдық қой. Мен не қасқа оның ұстабы. Сонда күніне 20 мың сөз сөйлеп сай ма? Е. Екінші сұрақ, әлемдегі ең бай 20 әйел байлыққа қалай қол жеткізді? А, бизнес арқылы, ә, танымалдық арқылы, Б, байлық әкесі, немесе күйеуінен мұраға берілді. 20 бай әйел бар, немесе солар қалай байыды? Е. Бизнес арқылы өздерді байыды ма, әлде танымалдылық арқылы? Танымалдылықтан көп әртістер де әйел адамдар көбісі бай ғой негізі. Көп қыздар сол тек әртіс емес, бірақ танымал, бұл жерде жалпыламайды. Иә, жалпылама, бұл жерде. Әншілерден басқа адамдар. Қандай нұсқалары? Әкесінен қалған байлық. Бизнес, танымалдылық, және әкесімен күйеуінен қалған мұраға. Ол бәрінің несі байлық. Әкесінен күйеуінен қалған мұраға шығар. Иә. Ай, дұрыс. Ай, үйренсе, 30 ғай сұраса. Енді үшінші сұрақты қойып кетейік. Әйелдердің ең көп ойланатын сұрағы. Қандай тамақ істеймін? Не киемін? Екіншісі. Үшіншісі. Күйеуім қайда жыра? Үшеуде. Бірге тұрған сияқты. Бірге тұрған сияқты. Ол үш нұсқаға бөліп тұрғансыздар? Ондай емес. Үшеуінің біреуі басымырақ болып тұр ғой. Бүгін не тамақ істеймін деген шығар? Не тамақ істеймін деген шығар? Осы сұраққа жауап іздеу арқылы әйелдердің өмірінің бір жылы өтіп кетеді екен. Не тамақ істеймін, әлде не киім, әлде күйеуім қайда жүр? Енді біз енді әйел болып көрмегеннен кейін ол сұраққа жауап бере алмаймыз. Ішкі жанымыз. Жиі ойланатын. Тамақ сияқты сол. Или тамақ қой деймін. Тамақ? Киім бе екен, а? Киімді көп ойлайтын сияқты сол. Тамаша, дұрыс айттыңыз, Мұхтар. Негізі бір жерге барған, киіп барған киімді келесі жерге кимейді ғой олар. Себебі бірден алып тұрып жүреді. Сонда алдын ала ойында жүреді ғой сонда. Иә, неге деген сияқты. Әйелдер, ал енді. Енді әйелдер көбіне күйеуіне сөзін өткізу үшін қандай аргумент қолданады? Сіздер енді білуің керексіздер де. Мына кісіге қойыңыздар. Мен бәрін біліп отырмын, мен бәрін. Біріншісі қалжыңдап күледі. Екіншісі жылай салады, үшінші ашуланып ұра бастайды. Қалжыңдап күледі. Ұрса бастайды. Ұрса бастайды. Сөз өткізу үшін аргумент орнына не істейді? Қалжыңдап күле сала ма? Қандай бір айласы, айласы жоқ. Жылай сала ма? Жылай сала ма? Қалай үшіншісі қалай қызық? Үшіншісі ашуланып ұрса бастайды. Сөзін өткізу үшін. Не болмаса жылай салады. Не болмаса жылауықтар жоқ ау. Жылайтындар жоқ ау. Қазір жылайтындар жоқ па? Қазір жылайтындар қалған жоқ. Жалпылама. Ашуланып жаңағы. Ұрсып андай. Сол ғой деймін. Истерика жасап. Бірақ негізі жылап отырып өзің деген істетіп алатын сияқты. Бұл енді жақында. Мен мына жерде таңғалып отырмын. Серікбол үйленбеген сияқты, Мұхтар үйленген сияқты. Мен бұл баланы шатастырып отырмын ғой. Кеше ғана үйленген бала. Мұхтар кинодан қарап айтып отыр ғой бәрін. Дұрыс айтасың, жылай салады. Иә, драма ғой. Мен драма киноларды көп көремін. Иә. Кинотеатрға барған кезде көбінесе драма көремін.
Тек азыр кыздар драматик. Жылап отурып көп нәрсе көтүрүп алатсың. Иә, дұрыс айтасың. Енді соңғы сұрақты қойып кетейін. Әйелдер неге еркектерге қарағанда ұзақ өмір сүреді? А варианты. Тоқтаңыз. Иммундық жүйесі баяу қартаятындықтан. Екінші, жүрегі мықтырақ болғандықтан. Үшіншісі, өсек айтатындықтан. Жоқ, бұл жерде нақты жауабын сіз айтқан жоқсыз. Мен айтып берейін. Неге әйелдер ұзақ өмір сүреді еркекке қарағанда? Еркектер не аз өмір сүреді? Өйткені еркектердің әйелі бар. Содан бұлар аз өмір сүреді. Ал әйелдердің әйелдері жоқ деп көрдің ба? Мына нақты жауап. Ол да дұрыс, бірақ біздікі үш вариант. Өсек айту сияқты. Өйткені әйел адам өсекпен көп нәрсе жан дүниесін тазартып алатын сияқты да. Сол себептен жас болатын сияқты соған қарағанда. Жа қате ма әлі? Мә, енді бұл да нұсқа өте күшті екен. Қанша жыл нұсқа тағайындап жүр. Бірақ бізде былай жазылып тұр. Иммундық жүйесі баяу қартаятындықтан дейді. Осы дұрыс нұсқа екен. Әйелдердің иммунитеті еркектерге қарағанда жоғары болып тұр ғой. Енді сіздер келіншектер туралы ән айтқандықтан бұның бәрін білу керексіздер деп талап қоямыз десе. Түнақ бір әңге бола біз сонша экзамен аласаңдар. Ана тіл тоғызап неше. Енді біз сіздерге келіншектер туралы ән айт деген жоқпыз. Сіздер таныс студияға емес сабаққа келіңіздер. Сол экзаменде тұрған отырғанда екеуміз отырсын деп сұрақ тастау. Тамаша, олай болса қымбат көрермен, өте керемет жаңағы сұрақтар болды, сұрақтың жауаптары да болды әдемі. Қазір дәл қазір біз жарнама кезек берейік, одан кейін біздің керемет... Бірінші тілек сұрап алайықшы. Тілек сұрап алайықшы. Сіздердің айтатын тілектеріңіз бар шығар біздің көрермендерге? Айтыңыз, айтыңыз. Енді барша мына көрермендерге айтарым, аман болай, денсаулықтарыңыз сойындай мықты болсын, үйдегі ата-аналарымыздың өмір жасы ұзақ болсын, ұрпақтарыңызбен мың жасап, өздеріңіз жүз жасап, жадырап, жайнап, ойнап, күліп, аман есен, тату тәтті, Алла тағала мекеніңнен бақытын нәсіп етсін. Баршаңызға бақыт тілейміз. Ой, тамаша. Керемет. Олай болса қазір жарнама, одан кейін біз керемет қонақтарымыздың әнін тыңдайтын боламыз. Бәріміз дайындалып тұрайық билеуге, иә? Ал кеттік қазір жарнама, одан кейін ән. Жайнап тұратын бәрін, ойлап тұратын суды, қаймақ қылатын келіншек. Бала таба білетін, ерін баға білетін, елге жаға білетін келіншек. Келіншектер! Ердің адал жарысың, балеттерді король еткен дамысың. Жарылғандай бір-бір үйдің бағы үшін, келіншектер бір-біріне абысын. Ой, мама! Жараспайтын байым мен санаспайтын базарда адаспайтын келіншек. Ябы сондаймыз. Себепсіз қызғанбайтын, мезгілсіз ызғанбайтын, жаным деп бізді алдайтын келіншек. Ай-ай-ай-ай-ай! Келіншектер! Ердің адал жарысын, балеттердің король еткен дамысын. Жаралғандай бір-бір үйдің бағы үшін, келіншектер бір-біріне абысын. Ой, Димаку! Жайнап тұратын бәрін, ойлап тұратын суды, қаймақ қылатын келіншек. Бала таба білетін ерін, баға білетін елге, жаға білетін келіншек. Келіншектер, ердің адал жарысын, балеттерді король еткен дамысын. Жаралғандай бір-бір үйдің бағы үшін, келіншектер бір-біріне абысын. Келіншектер! Ердің адал жарысын, балеттерді король еткен дамысын. Жаралғандай бір-бір үйдің бағы үшін, келіншектер